Берген санасында басталған сөт өндірушілердің наразылық шарасы полициямен қақтығысқа ұласты. Брюссельге жергілікті шаруалардан басқа Франция, Германия, Люксембург пен Нидерландтан, сонымен бірге Балтық елдерімен басқа мемлекеттерден де фермерлер келген. Олар Еуроодақ басшыларынан шаруа қожалықтарына қолдау көрсетуді талап етуде. Айта кетейік, 1 сәуірден бастап сүт өндіруге арналған жеңілдіктер алынып тасталды. Өткен жылы 37 евроцент тұратын сүттің қазіргі бағасы 25 евроцентке төмендеп кеткен. Содан бері шаруалар бұдан шығынымыз өтелмейді деп өкпен азын айтып келеді. Оның үстіне банкротқа ұшырап жатқан кәсіпорындар да көп. Сүт өндірушілердің кәсіподақ өкілдері дағдарысты жеңіп шығу үшін сүт бағасы 37 евроценттен кем болмауы тиіс дейді. Бұл уақытта Брюссельде Еуроодақ елдері ауыл шаруашылығы министрлерінің шұғыл отырысы өтіп жатыр. Ереушілер полицейлердің бірнеше қалқанын өртеп жіберді. Тәртіп сақшылары наразы топты тықсыру үшін нөпірі қатты су атқылады. Бүгін 1 литр сүт 20 цент тұрады. Негізі бұл баға ең құрғанда 35 цент тұрса ғой. Ал кәсіпорындар біздің өнімді арзанға сатып алып, литрін 60 центке сатып мәз. Бұл Еуроодақтың жаһандандыру саясатының кесірі. Негізі бәрі әлемдік баға бойынша сатылуы керек. Әрі қарай төзуге болмайды. Біз аз нәпәқаға өмір сүре алмаймыз. Еңбегіміздің өтеуі лайықты болған талап етуге құқығымыз бар. Билік ет пен сүтті өндіріп, сатып алып, қолдану үшін біздің еңбегімізге лайықты төлем жасау керек. Ал Еуроодақтың ауыл шаруашылығы министрлері осы жолы өтіп жатқан кездесуде бірлескен іс-қимылдар шарасын жасап жатыр. Олар фермерлердің талабын құптайды және Еуроодақ басшылығынан тиісті шешім қабылдауға шақырады. Біз Еуроодақтың ауыл шаруашылығы саласын жайлы бас көтертпей отырған экономикалық дағдарыстан шығар жолды табуымыз керек. Бағалар көптеген өндірушілер үшін тиімсіз. Бүгін біз Еурокомиссияға нақты баға ұсынымдарын енгіземіз деп сенемін.